Қайырлы күн баршаңызға! Менің аты-жөнім Раиля болады. Менің жасым 29-да. Мен Ахметбек Нұрсила ағаның «Менің кемелденген тұлғам» атты 40 күндік марафонына қатысып жатырмын. Соның 9-шы сабағына келдім. Маған бұл сабақтар өте жақсы әсер алып келді. Мен жақсы жағына өзгеріп жатырмын. Осы 9 күндік сабақтың ішінде мен өзіме керекті нәрселерді алдым деп айтсам болады. Мысалға айтқанда, ұйқышылдық, өте көп ұйықтайтынмын, одан кейін ашушаңдық, ызақорлық, тағы сол сияқты жаңағы жаман әдеттерімнен құтылып жатырмын. Менің модераторым Айсұлу апайымызға үлкен рахметімді айтамын. Маған бәрін жетік түсіндіріп жіберіп, айтып жатқанына үлкен рахмет. Баршаларыңызға сәттілік тілеймін.